Пайда тауып жатқан компаниялар мемлекеттік сатып алуда. Жергілікті тауар өндірушілерге басымдық беру керек. Үкімет осындай тапсырма берді. Күні кеше өткен 4-ші субконтракт биржасында түрлі саладағы 100-ден аса кәсіпорын бір алаңда бас қосты. Олар өз өнімдерін ұсынып қана қоймай, әріптестік байланыс орнатуға мүмкіндік алды. Отандық кәсіпкерлерді қолдауға бағытталған көрме биылда жалғасын тапты. Оған еліміздің 100-ден аса кәсіпорны қатысты. Соның бірі әрі бірегейі ArcelorMittal Теміртау. Акционерлік ұйым өз қызметінде қазақстандық тауар өндірушілерді дамытуға басымдық беріп келеді. Ол үшін кешенді жоспар құрылған. В этом году, придерживаясь курсу постоянного увеличения местного содержания, планируем... Қаржы нарығындағы ахуалды ескере отырып, биыл жергілікті қамтудың үлесін артыруды көздеп отырмыз. Жалпы сатып алу көлемі 520 миллиард теңге болса, соның 364 миллиардқа жуығын өзіміздегі компаниялар игерет. Осылайша бір ғана тауарлар бойынша қазақстандық қамтудың үлесі 70%, қызмет көрсету 95%-ке жетеді. Жарты жыл ішіндегі нәтижеде көңіл көншітеді. Компания 241 миллиард теңгеге тауар сатып алған. Соның 171 миллиардтан астамы отандық өнім алуға жұмсалды. Өсім 68%-ті көрсетті. Алда бұл межеден асып түсу көзделген. Выставка – это всегда способ найти новых партнеров. Это касается и... Мұндай көрмелер, қызмет көрсету, сауда саласында жаңа серіктестер табуға мүмкіндік береді. Әр компанияның жұмысымен жақынырақ танысып, қызықтырып жатса, байланыс орнатамыз. Тіпті тыңгедея, озық ойларды осы жерден табатын кездер болады. Ұжым келешекте де қазақстандық кәсіпкерлерге қолдау көрсетуді жалғастыра бермек. Бұл бағытта Қарағанды облысында металл өндірісінің кластері құрылды. Қазірдің өзінде ірілі ұсақты 30-дан астам кәсіпорынмен келісімшарт жасасқан. Назерке Тоғжан, Хабар 24.